Достар, сәлем! Мен бүгін Майнкрафт ойнап отырмын. Менің атым Елнұр. Мен 6 жастамын. Қазір мен үй салып отырмын. Ауылындамын. Қазір мына жер бассейн қыла салайын. Мына жерде су бар екен. Енді қазір мына жерге түсейін де. Мына жерге бүйтейін де. Мына полды салайын. Оп, былай сындырайын. Сындырып бүйтеміз. Өйтіп істей береміз. Өйтіп істейміз. Сындырамыз, қазамыз, қазамыз. Ой. Не, қазір енді полды салайық. Мынаның үстіне мініп алайын. Да. Өйстіп мына жерге қоямын. Қазір Майнкрафтны енді былай былай істейміз. Өйстіп мынаны, ой, мынаны былай қолын істедім. Енді қазір мына жерге кірейін де есік алайын. Мына жерге қояйын да үйіме, сосын андай шамдар іліп шығайын. Мынаны алып тастайын. Мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа. Былай, былай. Мынаны алып тастайын. Үйім жарық. Мына жерге біреу қоя салайын. Енді мына жерге заттарым сыймай қалатын болды ғой. Көп зат алып қойыппын. Мынаны мында қоямыз, мынаны да қоямыз. Мынаны да, осыны да қояйын енді. Кітап, кітап, кітап қоямыз. Сандық. Ой, сандығымда ештеңе жоқ екен ғой. Мыналарды салып қоя салайын. Кейін саламын. Енді так. Мынау не? Не екен мынау? Мынау, ой, не болып кетті? Ой, бір. Мынау верстак. Мен енді түсіріп жатырмын, мені қолдаңдар. Мен енді түсіріп жатырмын. Мені қолдаңдар. Лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңдер. Енді так. Енді қазір мына жерде не бар үйіме тағы қоятын. Ой, айтпақшы, терезені ұмытып кетіппін мен. Терезе қоям. Терезе жете ме екен? Жетпейтін сияқты. Тауық жүр ана жерде. Енді түн батты, қазір ұйықтап алайын. Так, енді таң атты мен ойнап отқаннан кейін. Так, енді далаға бір шығайық. Мынау менің ауылым. Мына жерде жителдер тұрады. Қазір жителдер қаяқта? Зомби жүр ғой мында, шырай. Ха, өлтіріп тастағансың ғой. Енді мен қазір жүрейін. Жұртта жителдер жоқ қой. Зомбиға әлі өлтіріп тастаған жоқ па? Давай, далаға шығыңдар деп шығарып жіберемін. Е, мына жерде зомби жетеді. Кет, кет, кет. Бекер сен зомби. Е, мынау қора. Осындай қора менің ауылымда. Енді анау не тағы? Ойбай! Мынандай бірдеңе тауып алдым. Мен Майнкрафт бір рет ойнап көргем, бірақ оны түсірмеген кезде. Бірақ, ойбай, мынау не тағы? Хиу. Мен істеген жоқ. Қар ау деймін. Қар шығар. Үйім қаяқта? Ұшып бара салайын. Үйімді былай аяқтап аламын. Міне тұр екен ғой. Так, енді үйіме кірейін қазір. Үйіме қоятын ештеңе қалмады. Ал. Достар, сау болыңдар. Мен келесіде жалғастырамын. Сау болыңдар. Ой, мынаны өшіруді ұмытып кеттім.